Петропавлда қалыңғарды көтер алмай бес қабатты тұрғын үйдің шатыры опырлып түсті. Оқиға интернационал көшесінде орналасқан нөмірі екінші үйде болған. Қираған аумақ 24 шаршы метрден асады. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Пәтерлерге де еш зақым келмепті. Аталған көп қабатты 1968 жылы пайдалануға берілген. Жарты ғасырдан астам уақыт өтсе де төбесі әлі жөндеу көрмепті. Қазіргі таңда мамандар шығын көлемін есептеп жатыр. Причину сейчас выясняется. Қазір оқиғаның нақты себеп салдарын айту қиын. Арнайы комиссия құрылып, оны анықтайтын болады. Алдын ала болжам бойынша шатырдағы қар уақытылы тазаланбаған. Әбден ескірген құрылыс конструкциялары ауыр салмаққа шыдас бермеді. Дәл осындай жағдай қаламызда өткен жылы болған еді. Сондықтан пәтер иелері кооперативтеріне алдын алу шараларына баса мән беруді ескертеміз. Павлодар облысында 11 миллион теңге айыппұл өндірілген. Иелері түрлі әкімшілік жазаларға қатысты төлемдерден жалтарған 20 шақты көлік айып тұрағына қойылды. Бұл борышкер жедел алдын алу іс-шарасы басталған 4 күн ішінде қол жеткен жетістік. Атап өтерлігі, Ертіс өңірінің тәртіп сақшылары жыл басынан бері 80 миллион теңгенің айыппұлын салған. Олардың жартысы мемлекет пайдасына өндірілді. Өткен жылмен қоса есептегенде салынған айыппұлдар саны 200 миллион теңгеден асып кеткен. Павлодар тұрғыны қоғамдық тәртіпті 7 мәрте бұзған. Оның қатарынан 2 күн бойы жол көлік ережелерін бұзып, бейне бақылау камерасына түсіп қалғаны белгілі болды. Тағы бір тұрғын рұқсат етілмеген жерге шылымның тұқылын тастап, қоғамдық орында ішімдік ішкен. Олардың екеуі де әкімшілік жазаға тартылды. Өткен айда жедел басқару орталығының қызметкерлері 2000-нан астам құқық бұзушылықты анықтады. Бұдан бөлек павлодарлық полицейлер сырттағы бейне бақылау камераларының көмегімен 20-ға жуық қылмыстың ізін суытпай ашты. Шымкент қаласының төтенше жағдайлар департаментінің жедел құтқару жасағының қызметкерлері лифтіге қамалып қалған адамдарды құтқарды. Оқиға қаладағы Төлеметов көшесіндегі көп қабат үйлердің бірінде болды. Жеті жігіт лифт арқылы жоғары қабатқа көтерілмек болған, алайда көтергіш саты орта жолда тоқтап қалыпты. Осылайша жігіттер 3 пен 4-ші қабаттың арасында 1 сағат тұрған, кейін араларынан біреу құтқару қызметіне хабарласып көмек сұрапты. Құтқарушылар лифттің есігін гидравликалық авариялық құтқару құралының көмегімен ашты.